Мен Кытай Халык Республикасы, Моңғол Боратала облыс, Шойынпан қалашык, 1-ші майдан Жаңамәлі ауылының тумасымын. Қазір Қазақстанда тұрам. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқық қорғау комитетінен, халықаралық құқық қорғау ұйымдарынан, Қытай Халық Республикасының орталық үкіметінен Қытайдағы жерімнің ақшасын бітіріп беруін сұраймын. Мұнда арыздарудағы себеп Қазақстанға көшіп кеттің деп Қытайда қалған жеріміздің ақшасын бермей отыр. Қыстау жайлау көктеу 4 маусымдық жер пайдалан 49 жылға деп мына көк күнашқаны өз қолымен берген. Бұның ішінде көктеулігім 702 му болған. Сол 702 му жерді қайпа қылып ашамыз деп Моңғол Чужи, қазірде бас Чужи Кішікбат атты Чужи жерімді қайпа қылып ашып, саған 600 му суғармалы жер берем деп қолына мөр басқан мына таңбалы қағаз берген. Кейіннен жер жетіспейді деп маған жерді аударып ашып болған соң 140 му суғармалы жер берді. Мен бұған мақұл болып 140 му суғармалы жерді 5 жылға бір ханзу жолдасқа 5 жылға көтеріп бердік. Яғни 2013-тен 2018 жылға дейін ақшасын алдық. 2018-ден 2023 жылға дейін Қазақстанға көшкенін жер берілмейді деп тоқтатып тастады. Мұнда 140 му жер жылына 1000 юаннан 140 мың юан. 6 жылы 840 мың юан болушы еді. Және де қыстау жайлауының сымтор жер тынықтыру ақшасы жылына 4500 юаннан 6 жылы 27 мың юан болмақшы. Осының бәрін Қазақстанға кеттің деп тоқтатып салды. Осы жерді толығымен білетін Кішікбат атты Моңғол Чужидің телефон нөмірі 135-77-58-13-73. Осы жерімді бітіріп берулеріңізді сұраймын. Және де осы жер қашан дұрыс шешімін тапқанша арызымды тоқтатпаймын.